Арымсыз құрметті спорт сүйер көрермен, студияда мен Мерей Қалиасқар және біздің қонақжай студиямызға журналист еле жүргізуші Жұлдыз Лигасының жетекшісі Нұрсұлтан Құрман келді. Нұрсұлтан, студиямызға келгеніңе алғыс білдіреміз. Қал жағдайың қалай? Бүгінгі таңда қайдасың? Көрінбей кеттіңіз. Көрінбей кеттім. Экраннан. Экраннан десеңізші. Қонақжай студияңызға шақырғаныңызға рахмет Мерей. Қайырлы күн, кеш, таң біздің құрметті көрермен, спорт сүйер қауым. Қазіргі таңда қайдасың? Қазіргі таңда осы Астана қаласында біз енді телевизиядан 3-4 ай болды алшақтағаныма, бірақ қоштасқан жоқпын, есікті жауып кеткен жоқпын. Жай ғана кішігірім үзіліс алдым. Оған біраз себептер болды. Алдағы уақыттарда Қазақстан ұлттық арнасында жаңа жоба жарыққа шығады. Сол басқарма төрайымы Ләззат ханым арнайы шақыртып бір жобаны ұсынды. Бұйыртса оны көрермен көре жатар. Енді сол 3-4 айдың ішінде телевизияда тыс жүрген кезде бізде білесіздер, Нұрсұлтан Құрман YouTube каналы бар. Сол YouTube каналда егер мен іздеген өзіңіз сияқты қайдасыз деген азаматтар болса, сол YouTube каналға жалпы бағыт алса, сол жерде менің подкасттарым, сұхбаттарым, влогтарым шығып отырады. Ол жақта сағындырмай кәдімгі үнемі шығарып отырамыз. Оның алдында енді Түркістанда болып қайттық. Түркістан арнасында ақпараттық сараптамалық бағдарламалар бөлімінде жетекшілік қызмет атқарып келдім. Жалпы мен үшін үлкен мектеп, тәжірибе болды, көрдік. Бірақ сол кезде енді ұлттық арнада шақырту келгеннен кейін маған ұлттық арна қызығырақ болды. Сондай ақ осы Нұрсұлтан қаласында қазіргі таңда білесіздер, Жұлдыз Лига деп өзіңізді таныстырып отырсыз. Жұлдыз Лига өнер және медиа саласы қызметкерлерінің футзал біріншілігін бастап та кеттік. Тамаша келген ойыншыларға, оны YouTube арнасынан көріп отқан көрермендерге тікелей эфирде көңілінен шығып жатқан сыңайлы. Енді осы Жұлдыз Лигасында қазіргі таңда қанша команда ойнайды және қанша туры кезеңі өтті? Алғашқы 2 туры өтті. Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Формат футзал. 12 команда. Барлығы дерлік театр, кино актерлары, әншілер, вайнер блогерлер, ақпарат саласының қызметкерлері. Той саласының тамада сияқты, асаба сияқты, әнші сияқты қатысушылар да бар. Барлығы дерілген ішіне керек, ел білетін, өзінің аудиториясы бар азаматтар. Олардың футзал ойнағаны бізге өте қызық болып отыр. Алғашқы 2 турдан кейін көпшілік командалар жаттығу алаңдарын іздеп, жаттығу жасап, бапкер алып, дейін қойып, аяқтарында сараконожки дейді орысша, қазір зальник іздеп, жалпы кірісіп жатыр атмосфера аураға. Өйткені ана жерде енді VAR жүйесі бар, кәдімгі Қазақстан чемпионатын төрелік ететін Валерий Салимов сияқты төрешілер бар. Барлығы таблода есеп тұр, тікелей эфирде трансляция болып жатыр. Жекпе-жек сарайы атмосфера керемет, барлық жағдай жасалған. Сондықтан олар да екі есе шабыттана түсуде. Енді осы өнер адамдарын бір алаңда, жалпы бір лигада қосу қаншалықты қиын? Жалпы осы идея қайдан пайда болды? Кіммен бірлесіп істеп жатырсыз? Идея менікі, идея бұрыннан ойымда болып жүрген, бірақ уақыт болмай жүрдім жүзеге асыруға. Бәлкім біреу жүзеге асырып жатса, мен қуанатын едім. Енді өкінішке ме, қуанышқа орай ма білмеймін. Ешкім жүзеге асырған жоқ, сондықтан мен де ойлана келе, неліктен осы лиганы қолға алмасқа? Өйткені менде үлкен бэкграунд, тәжірибе бар. Қазақстан әуесқойлар футбол лигасында қанша жыл командам бар, Құрман деген доп теуіп жүрген, қазір Суперлигада мысалы көптеген ірі додаларда жүлдегер болып жүр. Сондай ақ әуесқой лигасында да ұйымдастыру алқасында бармын. Біраз идеялар сол жақта айтып отырамыз. Сондай ақ менің әріптесім Азиз Жұмаділдің бағы лигасы бар. Сол жерде де біз талай жыл доп тептік, хабар командасы болып, ол жерде 7 дүркін чемпион болдық. Ол жерде кезде де Азизге де біраз кеңестер айтып тұратынбыз лиганы жақсарту мақсатын. Соның барлығы жинақтала келе, өзімнің телевизиялық бағыттағы тәжірибем бар. Осыны істейін, қолға алайын, өйткені барлығы қолға тұр, барлығы осы сайт келіп тұр. Бүгін бүйтіп тұр екен дедім де, жалпы қолға алып кеттік. Көңілден шықты деп ойлаймын. Қиын емес, өнер адамдар бәрі ұйымшыл, барлығы бір сөзді түсінетін, бір арам пиғылдар жоқ. Заңға бәрі бағынатын, сонда ерекше жандар өздерінің демалыс үшін келеді ғой барлық команда, өздерінің орта үшін, шығармашылық орта үшін. Бұл жерде спорттық интерес дейміз жоқ, қызығушылық бар кейбір командаларда, орын алу, жүлдегер болу, бірақ көпшілігі бір семіз жексемісін тамаша өзінің әріптестерінің ортасында өткізу үшін, сәл терлеп футбол ойнау үшін, ана жердегі атмосферадағы сергіп қалу үшін келеді. Соның өзі бізге үлкен бір демалыс десек те болады. Жалпы әуесқой лигасы біздің кең серіктестеріміз, сондай ақ біздің құрметті төрағамыз бар, яғни
бул идеяны мен жалгыз жүзөгө асыра алмасым сөзсүз, яны осындай тийисти деңгээлде. Кейде биздин серттес камкорчулар болот. Ерлан Андаспаев деген кәсипкер азамат бар. Ол кісі өзі бұл идеяны қолдады, футболға қатты қызығады. Мен де қол ұшын созайын, мен де бұл үлкен жанұяда болайын деп, қазіргі таңда қолына келгенше көмегін тигізіп жүр. Өзіңіз айтып өттіңіз, бірнеше дүркін Бақлиганың жеңімпазы болдыңыздар. Осы Азиз Жұмаділ жетекшілік ететін Бақлигадан кетуіңізге не себеп болды? Регламент. Регламент себеп болды. Өйткені Бақлиганың соңғы жылдар регламентінде тек Бақлигада ойнай алады деген регламент пайда болды. Яғни менің өзім әуесқой лигада да командам бар. Шектеу болды ма? Шектеу болды, иә. Сонда мен де ойнай алмайтын болдым. Мендегі негізгі ойыншылар ойнай алмайтын болды. Сосын біз ортақ шешімге келдік те, әуесқой лигамыз ойнай берейік. Бізге сол басымдырақ, приоритет соған береміз. Перспективаны сонда көріп тұрмыз дедік. Біз өткен бағы лигада алатынымызды алдық. Беретінімізді де бердік деп ойлаймын. Оған ешкімнің реніші жоқ шығар ұйымдастырушылардың. Бізде бағы лиганың көтерілуіне, оның биіктеуіне атсалыстық біздің команда. Нақтылай келетін болса, біз шетелге бардық бағы лиганың атынан. Өзімізді қаржыландырдық, бірақ бағы лиганың командасы есебінде бардық. Мысалы, немесе кешегі Нұр Сұлтан қаласы өткен суперкубок бар, чемпиондардың чемпионы. Біз бағы лиганың атынан болып финалға дейін бардық мысалы. Қай жерде жүрсек те бағы лига, бағы лига деп жария етіп жүрдік. Және реніш жоқ деп ойлаймын. Регламент кедергі келтірді. Сондай-ақ біздің де бір орында тұрғымыз келмеді. Өзіміздің даму стратегиямыз бар. Мысалы, Жұлдыз Лига содан көрініс тауып жатыр. Көрсеңіздер, салыстырып өздеріңіз түсінесіздер. Сондықтан бізге сол қызығырақ болды. Және мен соған кетуге тырыстым. Басқа ешқандай бір дүниелер жоқ. Әрине, оны көп дүниелер айтуға болады, бірақ біз өзіміздің екеумізге берілген аз ғана алтын уақытымызды ол мәселелер айтсақ, көрерменге қызық емес деп ойлаймын. Түсінікті. Енді Жұлдыз Лигасына келетін болсақ, қандай көлемдегі қаражат керек? Енді лиганы білесіздер, негізгі бұл жерде біздің алғашқы маусым болғаннан кейін командалар жарна төлейді. Ол жастар емес, әр команда 250 мың теңгеден төлейді. Біздікі қаладағы бір ең аз жарналардың бірі десек те болады. Өйткені біз өнер адамдарына бір салмақ түсірмей ақ қояйық дедік. 250 мыңды біз 12 командаға есептеңіз. Санаған кезде біз алаңның арендасын шығарамыз деген сияқты төрешілерге төлейміз. Сайып келгенде ол өздеріне кетеді. Иә, өздеріне кетеді. Ал кубок бар, тағы да басқа да ұйымдастырылып қалған мәселелер, комментаторлық, түсірілім тобының барлығын біз серіктестермен келісеміз. Әр серіктеске бөліп тастағанбыз. Солар өздері қаржылай ақшаларын бөліп жасап отырады. Біздің мақсат соның барлық бөлінген қаржыларды тиісті иелеріне бөліп отыру, соларды риза қылу, олардың адал еңбекпен тапқан ақысын бөліп беру болып, басқа ешқандай бізде қосымша бір жерден ақша түсіп жатыр, бір мемлекеттік қолдау қаржыландыру деген жоқ. Біз жас лигамыз, бірінші маусым. Сондықтан біз қазір өзіміздің абыройымызды көрсетуге, мүмкіндіктерімізді көрсетуге жұмыс істеп жатырмыз. Және осы әуесқойлар лигасында қандай қызмет атқарасыз? Әуесқойлар лигасында Ерлан Жарылқасын мырза бар. Ол лига төрағасы, құрметті президенті Берік Уәли мырза. Мен ұйымдастыру алқасындамын. Көмекшісі десем болады, кеңесшісі десем де болады, орынбасары десек те болады. Кете береді ғой. Біз бірге жұмыс істеу барысында қаншама суперкубок жасадық. Қазақстан біріншілігін Астанада жасадық, Қарағандыда жасадық, Түркістанда жасадық. Астана қаласында өтіп жатқан қалалық біріншіліктер, соның барлығын, кешегі алтын кубок бар, соның барлығын бірлесіп жасап отырмыз. Түсірілу сапасын жақсартып, алаңын жақсартып, жалпы ол жердегі ұйымдастыру жұмыстарын бәрін жақсартып жатырмыз. Сондай ақ сол әуесқой лигасында менің өзімнің құрман деген командам бар. Қазір суперлигада алғаш екі тур өтті, ол жерде екі жеңіске жеттік, алты ұпай. Шүкір, ол жерде де үлкен көп қажырлы еңбек талап етеді. Құрам жасақтау, селекция жасау, трансфер жасау, оған демеуші табу деген сияқты, оның бәрі оңай жұмыс емес. Яғни осы Жұлдыз Лигасында да трансфер деген бар ғой, иә? Иә, трансфер бар. Бір командадан? Жоқ, бұл жерде бастапқыда тізімде команда. Мысалы, алғашқы екі тур бойы біз трансферлік маусым жапқан жоқпыз, ашық қылдық. Өйткені бірінші, екінші тур ойнап болғасын, өздерінің бір кем кетік тұстары болса, тағы да сол позицияларға ойыншылар алсын деп трансфер маусымын жапқан жоқпыз. Бірінші, екінші турдан кейін жаптық, болды. Енді жетінші турда бір аптаға ашамыз, болды. Негізі турнирдің басынан бастап заявкада болған ойыншылар трансфер маусымында басқа клубқа ауыса алмайды, тек өз клубында ойнайды. Бірақ ал командалар сырттан алғашқы турдан бастап заявкада болмаған ойыншыларды лигаға қатыстыра алады. Қысқы және жазғы трансфер сияқты ғой бұл енді?
Я кыскы жана жазгы трансфер сыякты биз азыр өзүң айтпакчы биздин максатыбыз да сол азыр кыскы маусумда ойноп алабыз 11 тур артынча 11 турдан кийин элиталык раунд алгачкы 4 команда чемпиондукту сарапка салат артынча биздин максат Казакстан чемпионатын өткүзүү болсо Астана каласында Казакстан чемпионатынан кийин барып биз көктөмгү жаз маусумун далада шаар футболда баштайтын болабыз. Жалпы болашактагы максаттар бүкүл Казакстан аймагында осы Жылдыз Лиганын филиалдарын ашуу бирте-бирте ашылып да келе жатыр. Әсіресе батыс аймактарында кечээ бир ашылып жатыр Жылдыз Лигалар. Енді алдағы апталарда Алматыга барып, өйткені Алматы үлкен мәдениет шығармашылық ортағы, ол жақта теңгүлдөптү жанына серік еткен футболшылар да бар, әншілер де бар. Солардың арасында сол лиганы ашып, жандандырып, жетекшісін тағайындап, бір бағытта қойып кету керек болып тұр. Осы Жылдыз Лигасындағы өнер адамдарын жігерлендіру үшін қандай да бір шаралар ұйымдастырасыздар? Мәселен, үздік ойыншы дегенде әртүрлі бір той тауып береміз десем. Жоқ, ол жерде бірінші, мысалы, орын, екінші, үшінші орында түсінікті ғой. Әдемі кубок алады, арнайы эксклюзивті медальдар табысталады, тағы да қосымша бір сертификаттар береді, оны айтпай қояйық, иә. Әрбір турдың үздік ойыншысына біз Live Football деген серіктесіміз бар, соның 20 мың теңгелік сертификатын табыстап отырамыз. Турдың ең үздік голына біздің Ризабол деген спорт бар серіктесіміз бар, соның 10 мың теңгелік сертификатын табыстап отырамыз. Тағысын тағы бізде серіктестер келіп жатыр алдағы турларда. Дәл осы Ризабол мен біздің Live Football-дан бөлек тағы да бір қызық-қызық номинацияларды ойлап табу жоспарда бар. Сол бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Енді командаларға бір тоқталып өтсек, 12 команда. Ішінде басым көпшілігі журналистер қауымы ма? Жоқ, басым көпшілігі актерлар. Актерлар. Иә, мысалы, бізде Жастар театры бар, Әділ Ахметов, Дәурен Серғазы, Мейірғат сияқты. Сосын 532 деген телехикаядан біраз актерлар сол Жастар театрында ойнайды. 532. Иә. Сосын бізде M-Choose бар. Жас көрермендер музыкалық театры Асхат Маймеров ағамыз бастаған. Ол жерде де жас актерлар, кәдімгі әнші актерлар ойнайды. Көрсеңіз танисыз. Астана операның әншілері ойнайды. Филармонияның қызметкерлері ойнайды. Театрларда тағы қайсы театр бар? Қазақ өлеңдері поэзия оқитын Әли Байжұмат, Ардақ сияқты жігіттер бар. Олар бір бөлек команда бар. Қазспорт арнасы бар. Комментаторлар ішінде журналистер істейтін. Менің командамда басым көпшілік журналистер. Қазмедиа орталығында қызмет атқаратын барсаңыз көресіз, танисыз. SD Family бар, блогерлер. Терри Тима, Жанна Біліф, Айландер. Біразын танымайды екен. Мен Вайн әлеміне қатты қызықпаған екен, бірақ көрген адамдар мына Вайнер ғой деп айтып жатады. Солар бар, мысалы, ойнайтын. Тағы қандай? Көп енді айта берсек, сондай әмби деген команда бар. Нұржан Бейсенов деген қазақи командасы. Сол бастаған команда. Ол жерде жайдарманшылар ойнайды негізінен мынау Шабыт университетінің құрамы, осы Астанадағы КВН-шілер, бұрынғы Күлтегін командасындағы ойыншылар, Шаңырақ деген жастар театры бар, олар ойнайды. Еуразия ұлттық университеті. Иә, соның актерлары ойнайды мысалы. Ернұр Бағдат деген жігіттер. Енді бұл жерде 12 команда деп жатырмыз ғой. Болашақта А лигасы, Б лигасы дегендей бөліне ме? Иә, болашақта мысалы біз қазір 12-мен біз қысқарттық негізі 20-да қылуға болады енді қазірдің өзіне. 12 әдемі бірінші маусымға. Артынша біз Қазақстан чемпионатында енді ол жақта 30-дан асады команда. Көктемгі маусымда қалалық біз А және Б лигасы деп отырмыз, өйткені ұсыныс тастап жатқан, қатысуға ниет білдіріп жатқан командалардың саны өте көп. Ол журналистердің ішіндегі біраз командалар қатысқысы келіп жатыр, әншілер, өнерпаздар. Сондықтан А, Б, С деп С болып кетпесе де таңғалмаймын мен. Басқа қалалардан ниет танытып жатқандар бар ма? Бар. Арнайы келіп отырайық. Келіп отырайық. Қарағанды, Жезқазған, Сәтбаевтың театрлары бар, әнші, актер тамадалары бар. Енді оларға айттық, алғашқы маусымды үлгермедіңіздер, бірақ Қазақстан чемпионатына бір құрама жасақтап келіңіздер. Артынша көктемгі маусымда егер Қарағанды, Жезқазғаннан сенбі жексенбі сайын қалаға келіп тұрып қиын болмаса, онда тіркеліңіздер деді. Өйткені Сәкен Сейфуллин сияқты театрдың актерлары, сосын драма театрының тамадалар біраз хабар, ақындар, айтыскерлер біраз хабарласты. Біздің есігіміз әрдайым ашық. Біз барлығын қабылдауға дайынбыз. Енді команда жасақтау үшін, жалпы ашу үшін қанша ойыншы болу керек, қандай талаптар? Не ескеру керек? Максимум Жұлдыз Лигада максимум 25 ойыншы болу керек. Максимум. Енді 10, 12, 14 бола береді, бірақ максимум 25-тен асып болу керек. Талап біздің регламентке сай болу керек, яғни дипломы немесе қызметі сай болу керек. Актер, әнші, блогер, тамада журналист деген сияқты, соған сай келіп тұру керек. Қазақша еркін сөйлеу керек десең, әлде қалжың. Жалпы сол негізі еңбек кітапшасы, бір баяғыда қай жерде істеген атақ даңқтарына құрмет, барыс, дарын, мемлекеттік жастар сыйлығы дегенге қарамаймыз. Ең бастысы
ішкі жан дүниесі ашық адам болса болды. Түсінікті. 12 команда қатысып жатыр. Оның ішінде өзіңіздің командаңыз бар. Иә, Құрман деген команда бар. Бәрі ойлайды, біз Құрман, неге Құрман? Өйткені мен тегім атамыздың аты, сол үшін қойдым, Нұрсұлтан деп қойын десем, бос емес ондай атау. Барыс, жеңіс, қайрат, намыс дейін десем, ондайлар көп. Сондықтан Құрман болып қалсын дедім. Дидар Сыдықбек is the family. Сізде Құрман. Иә. Енді қолынан келіп тұрса, өзі қаражат құйып тұрса, өзі бүкіл алтын уақытын сарп етіп тұрса, жарасады деп ойлаймын, is the family деп, Құрман деп қойғаныма. Футзал бойынша біздің ұлттық құрамамыз қай деңгейде екі ойын өткізді? Енді біздің ұлттық құрамамыз топ қой. Әлемде үздік төрттікте, Еуропада үздік үштікте оны алып қосар жоқ. Біздің кезінде Қайраттың президенті Қайрат Айтмолдаұлы Оразбековтің жасаған стратегиясы жемісін беріп келе жатыр. Біреулер оны дұрыс түсінбеуі де мүмкін. Бірақ негізі өте керемет сәтті қадам бразилиялықтарды алып Қазақстан азаматтығын берді. Олар нәтиже көрсетті, бізді рейтингте көтерді. Сәйкесінше біздің жастарымыз соларға қарап ілесіп өсіп келе жатыр. Оразов, Тұрсағұловтар, Қынауовтар, Тоқаевтар қайдан шықты? Солардың қасында бірге доп теуіп жүріп өсіп үйренді. Сосын бізде Қазақстанда әуесқойлар футбол лигасының деңгейі жоғары, үлкен мектеп, әуесқой лигадан шыққан балалар ғой барлығы. Мысалы қарап отырсаң, Тоқаев Энергоколледжде ойнаған Тұрсағұлов, Оразовтарды сол әуесқой лигасында ойнаған балалар, Ақбалықовтың өзі анау Ақтөбелік Рай деген командада ойнап жүр, Қынауов Қарағандылық Бірліктің ойыншысы, мысалы барлығы дерлік әуесқой лигадан шыққан балалар, олар бір арнайы футзал мектебін бітіріп, арнайы бір бапкердің әліппесін үйренген балалар емес. Демек бізде бұқаралық спорт, әуесқой футбол, әуесқой футзал ұлттық құрамаға жақсы-жақсы кадрлар беріп отыр. Бірақ бұл үнемі бұлай бола бермеу керек. Әрбір аймақтарда академиялар ашылу керек футзалға деген. Мысалы, Ресейдің тәжірибесіне Висинара деген сияқты. Сондай кезде ғана біз болашақта бразилиялықтарсыз-ақ өзіміз ойнай алатын, қазір үштіктеміз ба, чемпион бола алатын құрама жасақтай аламыз. Екі ойын өткіздік. Yeah. Алдағы Италияға қарсы ойын болжамыңыз қандай? Италиядан жеңілмейміз деп ойлаймын. Бізге сол жеткілікті, бірақ жеңілмейміз тек тең ойында жеткілікті деген ол психологиялық тұрғыда дұрыс емес. Сондықтан ойыншылар, Кака Мырза біздің осы Астанадағы оқу жаттығу жиындары дұрыс өткен жоқ, ойдағыдай өткен. Біраз жігіттер ковидпен ауырып қалды, біраз жігіттер Бразилияда болып Қазақстанға ұшып келе алмай, бір-екі күн ғана кезде ұшып келді. Толыққанды бір жиын болған жоқ. Бірақ Каканың маған бір ұнайтын тактикасы, бізге топтық кезең бір жаттығу сияқты ғой, жолдастық кездесулер. Сол жолдастық кездесулерде бірте-бірте ашылып піседі. Мысалы, бірінші ойында біз Дугластың голы болғанымен де, бірақ оны 100%-ға беріліп ойнағанын көре алмадық. Тайнан ашылмай жүрді, Игит ашылмай жүрді. Біздің балалар Орастар қайда болды деген сұрақ туындауы мүмкін. Ал бірте-бірте мысалы, осы ойын сайын өседі біздің балалар. Және Каканың өзі де болған жоқ қой бірінші турда. Қазір келді, сондықтан осы Италияны өтіп, ары қарай нағыз Еуропа чемпионы, нағыз сын енді басталады бізге Италияда. Италияны ұтатын сияқтымыз біз. Басты қарсылас кім деп ойлайсыз? Біздің басты қарсыласымыз Ресей, Португалия, Испания. Осы төрт ел. Біз осы үш елді Ресей мен Португалияны, Ресей мен Испанияны ешқашан жеңген емеспіз. Ресейден үнемі осы ірі додаларда жеңілеміз. Испаниямен де терезесі тең өнер көрсетіп жүрдік Ресеймен де. Бірақ пенальтиден жеңіліп қаламыз, немесе біздің негізгі құрамдағы ойыншылар жарақат алып қалады, сары қағаз алып қалады да, сонда Ресей, Испания сияқты ол командаларға қарсы ойнай алмай қаламыз. Сәттілік серік болды. Yeah, Португалия, мысалы, Португалияны бұрындары жеңгенбіз, бірақ соңғы чемпионатта біз пенальтиден жеңілдік. Ол да мысалы сәттілік серік болған жоқ. Сол төртеуіміз ғой, төрт команда сарап басылады. Бірақ бір сюрприз бар, Нидерланд елі қожайындары, ертең олар біз бірмен шықса, олар өз тобында екімен шығайын деп тұр ғой. Сол жерде мен қорқам, төрешілерден қорқам. Ертең Нидерландта мысалы жанкүйерлерсіз өтіп жатыр еді, енді плей-оффта жанкүйерлер кіргізуге рұқсат беріпті. Ертең ойла мысалы Нидерланд елінде өтіп жатыр. Командасы тұңғыш рет топтан шықты Нидерланд елі. Жанкүйерлер лық тола Нидерланд елінде өтіп жатыр. Төрешілер екі күнді соларға қояды. Төрешілермен қалай келісіп жатсыздар? Жоғарыда айтып өттіңіз, кәсіби төрешілер. Олар тарту қаншалық қиынға соқты? Қиынға соққан жоқ, олар өйткені бұл идеяны қатты қолдады, қуанды, қызық болды өздеріне. Сондай бір жұлдыздар өнерпаздарға төрелік етейікші деген Валерий Салимовпен бұрыннан жұмыс істеймін. Ол енді тек қана Қазақстан біріншілігінің төрешісі емес, әуесқой футбол лигасында төреші. Еш қиындық жоқ, айтқан бағасын береміз. Енді айтайын десем, ол өзі айтқан, айтпай қойсын деп айтпаймын. Бірақ кәсіби төреші екені көрініп тұр. Ойындарға келеді, өздерінің жұмысын кәсіби маман ретінде 100%-ға атқарады. Қазір әлемді жалмағанына коронавирус осы Жұлдыз Лигасының жалпы ұйымдастырушылық тұрғыда қаншалықты әсер етіп жатыр? Біз Марат Омаров ағамызды алғанбыз, сол ойынның алдында коронавирус кет деген әнін айтады, сосын бізге ешқандай бір қиын жоқ. Негізі жалпы енді біз бүкіл тәртіп сақтаймыз ғой, жанкүйерлерсіз өтеді ойын, ойыншылар маскамен жүреді,
Әзірге жанкүйерлер. Иә, әзірге. Болашақта жанкүйер кіргізу жоспарда бар. Қазірдің өзінде бізге спортпен шұғылдануға, салауатты өмір салтын ұстануға мүмкіндік бар. Бірақ жабық кешенде жанкүйерлерсіз бүкіл талаптарды ережені сақтай отырып, маскамен, қолда антисептикпен ойнайды. Маскамен ойнамайды, маскамен алаңға кіреді да. Бірақ маскасын шешіп ойнайды. Және Марат Омаров бағана айтпақшы, өте жақсы өзінің септігін тигізіп жатыр. Түсінікті. Енді Нұрсұлтан, жалпы өзіңіздің осы футболға деген қызығушылығыңыз қай жастан басталды? Мен негізі 4-ші сыныптан бастап аулада футбол ойнай бастаймыз. Сосын Алматы қаласында Бөбек деген мектепке бардық, футбол мектебіне. Сол жерде футбол әліппесін үйрендік. Енді аса қатты мықты болған жоқ ол жерде. Кейін біз отбасымызбен Шымкентке қоныс аудардық. Шымкентке қоныс аударған кезде Локомотивте Леонидович деген бапкер болды, оның барлығы біледі, оның бүкіл қазір біздің Шымкенттен шыққан ұлттық құрамадағы ойыншылар, Қазақстан премьер лигасының барлығы содан шыққан. Соның 89-90 жылғы кезеңдегі балалардың Шымкент қаласының құрамасында ойнап жүрдім 9-шы сыныпқа дейін. 9-шы сыныптан кейін мен ары қарай Түркістанға қоныс аудардық. Түркістанда білесіз футбол жоқ, ары қарай сабақ оқиын дедім. Мен ертең оқуға руханиятқа бет бұрдым, рухани жаңғыра бастадым. Рухани жаңғыра бастадық мерей. Соған сәйкес телевизияға да келдік. Егер біз рухани жаңғырмаған кезде, онда мен қазір Ақсу командасында Павлодарда Тұңғышбаев, Ғафуржан Сүйінбаев үшеуміз Түркияда оқу жаттығу жиында бек мүмкін жүрер ме едік, немесе мен бүкіл футболды қойып кәсіппен кетер ме едім, немесе ішіп те кетер ме едім. Бір команданы жетекшілік ету үшін қаншалықты қаражат керек? Экипировкасы, жалпы оны оларды ойнатуы, дайындау осы тұрғыдан әуесқойда, иә? Иә, әуесқойда. Жұлдыз лигасы емес, кәдімгі әуесқой лигасы. Жұлдыз лигада ешқандай проблема жоқ. Формасын алып берсең, жарнасын төлеп берсең болды, иә? Оқу жаттығу жиындарына алаңын, арендасын төлеп берсең болды. Ойнай бересің. Бізде менде сондай, басқаларда қалай екенін білмеймін. Ал әуесқой лигасында менде подход соңғы жылдары кәсібилене түсті. Өйткені біз ең төменгі лигадан бастаған командамыз. Қазір суперлигасындамыз. Ең биік шыңында жүрміз. Ал биік шыңында сен жай ғана жігер ынтамен чемпион бола алмайсың. Ол үшін сен міндетті түрде инвестиция құю керексің. Ол әрине, иә, сен командаң толық жабдықтайсың, форма алып бересің, спортивка алып бересің. Сосын кейбір ойыншыларға айлық қойып бересің, кейбір ойыншыларға жеңген үшін премиальный бересің. Кейбір ойыншыларды кейде бір отбасылық, кейбір қиын тұстары болады, психологиялық тұрғыда сынып қалмасын, ойынға әсер етпесін деп оған көмектесесің. Шыны керек бір маусымға, қысқы маусымға бір 2-2,5 миллионда кетеді команданың. Егер чемпион болсын десең, ал жай әшейін ойнай беремін десең, онда ол ештеңе де қажет емес, ешкімге ақша төлеудің де қажет емес. Әшейін достар бір жолығып футбол ойнап қайтайық деген мақсат болса, онда бір тиын кетпейді балалардың әрқайсына. Еда алаңға ақша жинаңдар деп 1-2 мың теңгеден тренировка жасау мүмкін, взносқа бір 10-15 мыңнан жинап жіберейік деп форма алып жіберейік, ана жерде бір 6-7 мыңға дей салу мүмкін. Бірақ егер сен нақты өзіңнің даму стратегияң болып, команданы сен төменгі лигадан суперлига алып келдің, суперлиганың чемпионы болсын, бүкіл ел айтып жүрсін, әуесқой ортада абыройы бар команда болсын десең, онда қаражатты аямай құю керек. Мысалы Бірлік деген команда бар, Есіл деген команда бар, бізбен қазір ойнап жүрген. Олар бұрыннан сондай стратегиямен келе жатқан командалар. Сайран деген команда бұрыннан қаражат құйып келе жатқан командалар. Сол үшін оларды ел біледі. Біз былтырдан бастап, мысалы біз Қазақстан біріншілігінде плей-офф раундына келдік, супер президент кубогында финалда ойнадық, кеше ғана аяқталған супер кубокта финалда Бірлікпен ойнадық. Енді суперлиганы бағындыру мақсаттары, оның барлығы жәшінен жай ынтамен, жігермен келмейді. Федерациядан шақырту келсе барасыз ба? Қандай амплуада, қандай қызметке? Федерация басшысына кездессеңіз, не айтасыз? Сен оны монтаждап тастайсың ба десең ба? Жоқ, федерация басшысына кездессем не айтамын? Көп нәрселер айтамын, көңілім толмайтын нәрселерді айтамын. Артық тұстар болса, дипломат болып мақтап қоямын. Бірақ ортақ бір проблема, ол өзі де біледі деп ойлаймын проблемаларды. Бірақ уақыт жоқ па, мен оны түсінбеймін енді. Немесе мүмкін біліктілігі жетпей ма, енді білмеймін. Көш жүре түзеледі дейді, түзелетін шығар, бірақ түзеледі деп келе жатқанымды мен өз басым білмеймін. Біраз уақыт өтіп кетті, ештеңе түзеліп жатқан жоқ. Біз сол FIFA UEFA рейтингісінде сол жердеміз. Ұлттық құраманың ойынын көріп жатырсыздар, 8-0. Ұрпақтар сабақтастығы дейтіндей ойыншылардың бір ұлттық құрамаға ойнауға жігерінде көріп тұрған жоқпын. Аймақтардағы академияларды көресің нашар. Білмеймін, онымен жолықсам айтатын дүние көп.
шақырса, жұмыс істейді десе мен жұмыс істеймін, бірақ айтады, мен футзал тақырыбы бойынша футзал департаментіне шақырды деп айтады. Футзал департаментінде тағы да қосымша істейтін дүниелер мен көрдім. Қазіргі де жасап жатқандар шүкір, Асқар Әбілдаев деген мырза. Жақсы, мештеңе демеймін, мүмкіндігін жетістіріп жатыр. Бірақ одан да жақсы істеуге болады деп ойлаймын. Ер кесіп қалған кездер болды ма? Өз таныстарыңызбен, достарыңызбен, әріптестеріңізбен футзалдың арқасында әлде дос тауып, әлде қас тауып? Футзалдың арқасында тек дос табам. Менде бір алаңда бір қатты бір эмоциональный адам емес, бірақ былтыр болсын бағы лигада ойнап жүргенде болды. Белім ауырып ойнай алмай жүрдім. Төрешілер біліксіз. Мен айтайын, бағы лиганың төрешілері біліксіз. Жұмыс істей алмайды. Өте нашар төрешілер, оны айтайын. Өте нашар төрешілер бағы лигада. Солардың кесірінен мен Қазмедиаға қарсы ойнап жатқан ойында Қазмедиадағы Мағжан деген жігіт бар. Сонымен алаңда бас соғыс түсіп қалдық мысалы. Конфликт болып қалды. Бізге маған да дисквалификация етті, оған да айыппұл салды. Ол төрешінің психолог болмауынан, төрешінің біліксіздігінен. Бағы лиганың ең негізгі кемшінтісі ол төрешілердің өте нашар төрелік етуінде. Соның кесірінен мен сөйтіп алаңда Мағжанмен не істеп қалдым, кейін ойыннан кейін қол алысып достасып кеттік ары қарай. Жұмысыңызға тоқталатын болсақ, 12 жылдай хабарда істедіңіз. Иә. Оңтүстікке қоныс аударып айтып келдіңіз. Қазіргі таңда жалпы хабар ұжымын сағынасыз ба? Жалпы кетуіңізге не себеп болды? Хабар ұжымын қазір бірден қарағанда хабардың тележүргізушісі бетпенесі деп таниды. Иә. Енді Қазақстан ұлттық арнасына ауысып жатсыз. Иә. Оған көп себеп бар, фактор бар менде. Бірінші кезекте хабар сағынасыз ба деген сұрақтан бастайық. Хабар сағынбаймын, өйткені хабарда мен сағынатындай менің сол кезде істеген әріптестерім қалмаған. Бірде бір әріптес жоқ. Тек Саят Жөкенұлы деген болмаса. Бәрі кетіп қалған. Бәрі көңілінен шықпаған. Басшылықтың, қазіргі таңда басшылықтың жұмыс істеу стилі. Хабардың қазіргі рейтингісі жасап жатқан дүниелері, идеологиялық тұрғыда жасап жатқан өте әлсіз. Оны халық та айтады, хабарды ешкім көрмейді. Сондай деңгейге жетті арна. Оны жеткізген кім? Жиі-жиі ауыса беретін басшылық. Және қазіргі соңғы басшылық сол нүктесін қойды ғой. Дұрыс өнімді сата алмайды. Дұрыс маркетинг жасай алмайды, дұрыс пиар жасай алмайды, қызметкерлерімен дұрыс сөйлесе алмайды. Соның кесірінен бәрі кетті. Ал былай хабар жалпы бұрынғы мен істеген хабар, менің кезімдегі балалық шағымдағы хабар барлығы ол әрине сағыныш болады, атмосфера. Оның барлығын енді қайтара алмайсың, бірақ менің жүрегімде, санамда бір ерекше керемет кезеңдер болып қалатыны сөзсіз. Әрине кейде бір ойланасың, бірақ енді өмір бір орында тұрмау керек, жалғастыра бересің. Ол уақытты қайтара алмайсың, бірақ болашақта егер мен өз басым хабарға бір барып жатсам, жақсы бір қызметке, сол кезде сол баяғы хабарда атмосфераны орнататын шығар. Ал әзірге қазірде кейбір таныс жігіттерім бар хабарда істеп жатқан, олар дейді бұрынғы хабар емес дейді. Жамандамаған емес, енді барды бар, жоқты жоқ деп айту керек. Қазір хабар шыны керек өлді ғой тырнақшаның ішінде. Ютуб арқылы танып жатқандар бар ма? Ютуб арқылы танып жатқандар бар. Мен бірде бір теледидардан көрмегендер де бар екен, мен соны таңғалдым. Сіз ютубтағы теледидарды сіз па дейді мен сөйлесіп отырған кезде. Ютубта енді 90 мыңға жоқ аудиториям бар. Арнайы ютуб берген галочка бар. Эфирде енді бағдарламалар, спорт енді орташа қаралым жинайды. Ал спорттан тыс саясат, мәдениет жазсам ол енді трендке енеді. 1 500 000 600 000 просмотрлар болады. Шүкір дейміз, сапаға жұмыс істеуге тырысамыз, хайп қумаймыз. Нұрсұлтан Құрман қай жерде шынайы? Ютубта ма әлде телеарнада ма? Ютубта шынайы. Енді қазір теледидарға барсам, ол жақта да шынайы болуға тырысамын. Жоқ, күнкөрістің қамы ма жалпы? Жоқ, телеарнада да мен шынайымын негізі, бірақ кезінде бір жаңалық жүргізген кезде ол жерде енді арнаның бағытымен жасалған жаңалықтардың подводкаларын оқисың ғой, ол жерде енді бір шынайы өзің ойыңды айта алмайсың. Ал соңғы кезде бүгін деген бағдарлама жүргіздім, ол жерде барынша шынайы болуға тырыстық. Алдында жұлдызды жекпе жек деген бағдарлама болды. Енді жұлдызды жекпе жекте не шынайылық керек? Ол шоу бизнес қой. Бұл жерде айтатын нәрсені айттық, бірақ маған ютуб өзіме жақынырақ, өзіме ұнайды. Ютубта мен өз өзіме редактормын ғой, өз өзіме монтажермін, өз өзіме сценаристмін. Ешкім мен айтқан сөздерімді кесіп тастай алмайды, ешкім маған бір нәрсе жазып бермейді. Өзім айтамын, өзім істеймін, өзім монтаждаймын. Отбасыңыз жайлы, отбасы құру, жалпы көрермендерді қызықтыратын сұрақ. Осы бұйыртса көктемде деп отырмын. Көктемде үйленемін дейтін бір ән бар ғой, иә, сондай бұйыртса басы бос нүктесін қоясыз. Иә, бір жақсы қыздар болса хабарласыңыздар десем, жақсы андай ше комментарийге суретсіз, диаграфиясы таза, андай
yеріндер кесеге тимеген деген ба, кеседен басқа жерге тимеген, әзіл қалжың. Сана сезімі дұрыс, әйтеуір жақсы, жақсы қыздар болды өз. Сондайлар бар, білесің бе, айта алмайды да. Қандай өзі? Ана қыз деп бір ауыз сөзбен. Бір жақсы, андай бір қыздар болды ғой деп ше. Сондай қыздар керек та маған десең. Басыңыз бос. Басымыз бос. Алып қосағыңыз болса. Құрметті көрермен, Жұлдыз Лигаға келіңіздер. KLF Астана YouTube каналына тікелей эфирлер сенбі-жексенбі сайын алаңға келіп, жекпе-жек сарайына барып көреміз десеңіз, есігіміз ашық. Енді келесі осы апта емес, алдағы апталарда бір бәлкім жанкүйерлерді кіргізетін шығармыз. Сондай ашық неміз бар, енді ниетіміз бар. Сол күнге жеткізсін. Бағдарламаны көріңіздер, үнемі айтып жүріңіздер, көршілеріңізге де айтып барыңыздар, бөлісіңіздер, свайп жасаңыздар, тағысын тағы. Рахмет, уақыт тауып келгеніңізге. Жұлдыз Лигасының дамуына тілектеспіз. Рахмет, Мерей. Келесі көріскенше, мерейлеріңіз үстем болсын.